Жаным, алаңдама, бәрі дұрыс болады. Солай ойлайсың ба? Әрине. Әке! Қалайсың, қызым? Сені қатты сағынып кеттім ғой. Мен де, қызым. Танысып қой, менің жігітім Абзал. Жігітің? Иә, әке, біз бір бірімізді қатты жақсы көреміз. Сізбен танысқаныма қуаныштымын. Оны көре жатармыз. Бірге тамақтануға қалай қарайсыз, әке? Мен қарсы емеспін. Мен мына жігітпен жақынырақ танысқым келіп тұр. Біраз еркекше дегендей. Ал сен құрбылармен дүкен аралап келіңдер. Жарайды, әке. Шынымен әкең дұрыс айтады. Көріскенше, әке. Алтыным сол, кішкентайым өз. Кездескенше, жаным. Кешікпей үйге қайтыңдар. Қызым өмірімнің мәні. Осы күнге дейін терлеп тепшіп жиған терген дүниемнің барлығы тек қызым үшін. Неге екенін түсінгендей секілдімін. Табалдырықта тұрмайық, ішке кірейік. Кір, кір, кір. Иә, жарайды. Қане, төрлет. Өз үйіңдегідей сезін, жарай ма? Әй, менің үйім сенің үйің дегендей. Сонымен өзің жайлы айт отыр. Менің қызыммен қалай таныстың? Мен ол күнді ешқашан ұмыта алмаймын. Біз клубта таныстық. Біз кітапханада таныстық. Кітапхана клубында. О, кітапхана клубында де. Рас, рас. Менің қызым өте кітапқұмар. Мынау шын тапанша ма? Әрине, жігітім ау. Жасанды деп пе едің? Сапасы қалай секілді? Үздік тауар, бәсеке. Ей, мынандайдан көретін әдетің бар ма еді? А, жоқ, жоқ, ондай әдетім жоқ. Ха-ха, мен сені сынаған болатынмын. Кіре бер. Әп, бәрекелді. Басеке, қалайсыз? Қане, сендердің не әкелгендеріңді көрейікші. Таза 500 мың ақш доллары. Ей, қалған ақша қайда? Қандай қалған ақша, Басеке? Мына чемоданда 50 цент кем. Қайда менің ақшам? 50 цент қайда? Мен бағана дүкеннен кәмпит алған болатынмын. Сен қуасың ба? Басекенің ақшасына кәмпит алып тастадың ба? Мен 50 центтің маңызы жоқ деп ойладым. Ей, ей, жарайды. 50 цент деген не тәйірі? Айттым ғой саған, 50 цент үшін дүние күйіп кетпейді. Сайтан алғыр, 50 цент үшін бе? Менің ақшам ол. Дұрыс айтасыз. Саған ешкім ойыңды айт деген жоқ. Өлтіріп тастағаныңыз не? Жылап жатырсың ба? Жоқ. Неге жылайсың? Қараптан қарап екі адамды өлтіріп тастадың. Жарайды, сабыр ет. Бұл өмірде сұмдық қадірлейтін екі нәрсем бар. Менің ақшам және менің қызым. Қызымды сүйесің бе? Иә. Е, онда мәселе жоқ. Жаным, бір жаққа барғым келіп тұр. Ей, қонақ келіп отыр. Көр соқырсың ба? Қонағың өз жөнімен отыр ғой. Қой деймін, ұят болады. Саған массаж жасағым келіп тұр. Жарайды. Маған кофе әкеліп берші оданша. Баршы деймін. Жарайды. Бір нәрсе қалайсың ба? Жоқ, оған ештеңе әкелмеймін. Ей, ол біздің болашақ күйеу бала. Абайлап сөйле. Ала ғой. Рахмет, жаным. Қант қоспадың ба? Ау, Қанты жоқ па деймін мынаның? қоспадым. А, бұның не? Қантсыз кофе ішпеймін мен. Кім еді ол? А, қатыным ғой. Қатыныңды кофеге салынбаған қант үшін өлтіріп тастадың ба? Сен сонда қантсыз ішемін демекшісің бе? Жоқ. Кім қантсыз кофе ішеді? Айтшы маған. Бар шығар. Соңғы кезде көп еркелеп кеткен еді өзі. Мен үшін бағалы жан тек қызым, басқа ешкім емес, түсіндің бе? Қызымды ренжітпесең болғаны, еш қиындық жоқ. Сен жақсы жігіт екенсің, көңілімнен шықтың, бірақ қызымның жүрегін жаралама. Ешқашан батылым бармас. Сен шын мәнінде көңілімнен шықтың. Қандай ән тыңдайсың? Анда-санда рэп тыңдаймын. Мысалы кім? 50 цент. 50 цент па? Мыналардың қараптан қарап өліп қалуына да себепкер сол 50 цент. Нағыз музыканы тыңдағың келе ма? Ей, бар ән қос. Мынаны қара. Нағыз музыка деген осы. Жаным, бұл біздің әуен. Біздің әуенді ұмытып қалмадың ба? А, ұмытып қалмаған шығарсың. Ең керемет жері, дайынсың ба? Ой, әкең сізген өліп қалған едің ғой сен. Айтпақшы. Жерге жат, жерге жат. Сені неге өлтірмекші? Қарашы, қаншау қалды. Әлі 3 тал бар екен. 3? Бізде бір ақ оқ қалыпты. Мынаны қара. Ә, бісміллә. Шынымен қызық бір күн болды. Олай емес пе? Құмарым қанды шынымен. Негізі қайта берсең болады. Дұрысы, кетуіңе 10 ақ секунд уақытың бар. 10, 9, 8, 7, 6. Ей, ей, тұрыңдар, ол кетіп қалды. Ол сұмдық сеніп қалды, қорқып кетті өзі. 50 цент. Бұтына сиіп қойған болар. Енді сенің қызыңа жоламайды ау бұл. Мен телефонымды ұмытып кетіппін. О, мен өліп қалдым, мен өліп қалдым. Ей! Ей! Аха, мұның бәрі қалжың ба еді? Ә, түсінші, тек қызымды қорғағым келді. Басқа жаман ойым жоқ. Солай де, мен мұнда қызыңды алып қашуға келгенмін негізінде. Бұл қалжыңың ба, әлде мені ашуландыру үшін айтып жатырсың ба? Жоқ, тап-таза шындық. Қызың енді Шымкентке келін болмақшы. Шын ба? Қаңғыбас, парақшаға тіркел.